Hey, сәлем достар, сен бүргімен ұрған қалайым. Бүгін біз дейтін Skyblock картасындағы выживание жалғастыратын боламыз. Бұл 4-ші бөлім. Лайк басамыз, достар. Арнаға жазыламыз, жазылмаған болсаңыз, ал біз жалғастырамыз бұл керемет Minecraft ойынын. Достар, естеріңде болса, алдында біз осы моб фермасын жасаған болатынбыз. Енді достар, көріп тұрғандарыңызға моб фермасынан керемет ресурстар түсіп атыр. Қараңыздар, ё-моё, қарды секунд сайын түседі ғой бұл мобтар. И естеріңде болса, мен алдың бөлімде айтқан болатынмын. Неге менің айналамды эндермендер толып кетті деп. Айтпақшы достар, оған мен өзім былай ойлансам түсіндім не үшін екенін. Өйткені анан ішінен эндермендер шығады да, и олар суға түскен кезде телепорт жасайды ғой басқа жерге. Енді басқа жерге телепорт жасаған кезде олар осы жерге телепорт жасайтын болып кетті. И соның кесірінен енді бізді эндермендер толып кетеді осы жерлерде. Мен ойымша ух ты, даже осындай ведьмалар түседі арасында. Ең жаман достар осы арасында осындай ведьмалар түсетіні жаман. И вообще негізінде бұл моб фермасында бізге кішкене алыс жасау керек етті. Мен сол жағынан, конечно, дұрыс емес жасадым. Кішкене алысырақ жасау керек етті бұл моб фермасын. А өзіміздің тұратын жеріміздің өткен мына ведьмалар постоянно бізге нападать етті тұрады. Ух ты, біз өлтіріп тастадық па ведьманы? Одан прикинь, бізде зелі түсті. Керемет. Бір жағынан жақсы, бір жағынан жаман екен әрине енді. Көріп тұрғандай, мына достар, көріп тұрғандай біздің мына моб фермасының қасында еще мындай сундук бар. Бұл сундукта бізде барлық заттар бар, мына осы моб фермасынан тапқан. Қараңыздар, қаншама костный мука таптық біз. Ё-моё, просто мынаның бәрінен просто 40 стак костный мука жасауға болады. Просто мынаның бәрі қаяққа жіберетінін білмей жатырмын енді мен. Біз көріп тұрғандай бай болып кеттік. Сонымен қатар біздің фермамызды тоже мен жайлап дамытып жатырмын. Көріп тұрғандай мен дейтін жоғарын блогикпен жауып тастадым не үшін деп сізді сұрап отқан шығарсыздар. Мына эндермендердің кесінен барлығы достар. Мына эндермендер біздің кактусты ұрлайтыны бар екен. Сол себепті мен осы екі блокпен жауып қойдым. А эндермен дейтін үш блоктан тұрады. Сол себепті эндермен бұл жерге кіре алмайды, өйткені сыймайды тупо мына жерге. Енді бүгінгі бөлімде сізді сұрап отқан барсын, нұрлан сіз немен айналысасың деп. Бүгінгі бөлімде негізі жалпы мен дернді өсіргім келіп тұр. Мына дернді өседі дейді. Егер де күнге шығатын болса, қазір енді әрине қараңғы, мен күтемін осы дернді өскенін. Жалпы мен дұрыс емес жасадым бірінші бөлімдерде, бізде дерн болғанда содан резко пшеница өсіру керек еді, ал мен просто тупо қуып кеттім сол жағын. Мен сол жағын әрине кішкене қателесіп қалдым сол жерінен. Көріп тұрғандай біздің ағаштарда да өсіп кетті уже бір шамасы. Бұлардың барлығынан ағаш өсе үйрегеді бізге толтырып. Көріп тұрғандай ух ты, арасында даже мынандай зомбилар да түсті. О, на достар, мына жоғарыда тұрғанына нені білесіз бе? Мынаны нені тауықты алып қалатын, бізге тірі қалдыратын. Мына зомбиді қараңдар. О, бізде тауық бар енді достар, қараңыздар қандай керемет. Мына тауықты бізге өлтіре алмау керек енді барынша. Давай тауықты шақырайық бір жерге, мына жаққа. Тауықты бір жерге тығып тастау керек бізге. Так, мына қараңдаршы қаншама заттар түсіп жатыр. Просто бітпейді болар ешқашан. Бітпейді, подряд түсе береді осы миллион. Вообще просто мен қаяққа жіберетінін білмей жатырмын ол заттардың бәрін. Мына бізге достар, мына тауықты бір жерге кіргізіп тастау керек. Менде короче план бар онда. Давайте осы жерден бір тесік жасайық. Давайте міне осы жерге кіргізіп тастайық тауықты. Так, тауық мында келді, мында кел. Давай тауықты итереміз достар ана жаққа. Жайлап біз тауықты кіргізіп тастау керек сол жерге. Бізде скоро тауықтың фермасы болады бір жақсысы. Мен тауықты қалай ана жаққа апарсам ба? Біле, ол үшін маған семена керек анан. Шықшы, давай тауық мында келші, қай жерге. О, міне достар, жақындады мына жерге. Так, итереміз достар, тауықты итереміз. Давайте кіргізу керек мынаның ішіне. Давай, кір. Давай. Все, болды. Все, тауық кіріп кетті мынаның ішіне. Ё-моё, қараңыздар, қаншама мобтар түсіп жатыр мына жерден. Просто пипец, ресурстар просто. Капец, мен ресурстар уже толып жатыр, қаяққа жіберетінін білмей жатырмын. Ю, крипер. А, жоқ. Жай ғана дыбысы ма? А, достар, айтпақшы, ачивка бойынша еще бізге үй салу керек. Өйткені мен оқыдым, ачивкада жазылған үй салу керек деп. Сол себепті достар, бүгінгі бөлімде мен дейтін өзім үй салатын боламын. Енді ондай керім үй салмаймыз достар, жай ғана просто бір коробка салып қоятын боламыз. Ең бастысы ачивканы орындасақ болды бізге. Бізге негізі жалпы үйде керек емес, өйткені осы жердің өзі біздің үй негізі. Так, үйді қай жерде салсақ болады достар? Үйді жалпы мынаның өзі де негізі үйге ұқсайды, бірақ үй қылдырмаймыз оны. Давайте мына шетке салайық үйді. Осы жерге салып бастаймыз, любой ағаштан саламыз просто. Жоқ, енді максимально әдемі қалдыруға тырысамын мен, көреміз нормально. Более менее жақсы үй жасауға тырысамын енді кішкене болсын. Так, мына жерде давай істейміз. Так, шетін істейміз. Үй салу керек ачивка бойынша. Сол себепті біз үй салатын боламыз. Блин, мына жерде ресурстар просто тоқтамай келіп жатыр мыналардан. Ё-моё, просто мен ертең скоро 2-3 сундук жасау керек болады мынаның бәрінен. Алып жатырмын. Мына эндермендер де тоже кетпейді, өйткені негізі моб фермасын алыс жасау керек еді. Енді біз эндермендермен бірге өмір сүру керек боламыз.
Кішкене алыс жасау керек еттім. Сол жағынан кішкене қателесіп кеттім, достар. Сосын еще мен дейтін дерімді қолдану керек етті. Басында сразу болған кезде мен дейтін чөті барлық жердің бәрін алып алдым да. Сосын енді отырым дерімді өсіре алмай. Бірақ өсу керек дерім. Мен отық оқыдым интернеттен. Дерім өсу керек. Просто күн-күнде көп тұру керек ол. Күн-күн бетіне көп шығу керек деген бар. Сосын бәлкім сол кезде өсетін шығар. Еще, достар, ең жақсысы енді бізде тауық бар. Сол енді жақсы кетті сол жағы. Өйткені міне, достар, тауық тұр. Ух, түй, әлі кетпеген де тауық мына жерден де. Так, тауық болса жауып тұрсақ, шына жерін. Жауып тұрсақ. Міне, тауық бар. Так, одан жұмыртқа шыққан жоқ па? Мен осы, достар, көрген жоқпын. Ешкім Skyblock-та ешқашан неме айналыспаған сияқты жануарлардың фермерствосымен. Бірақ бізде енді тауық шығып тұр случайно, сол себепті тауықтың фермасын жасайтын боламыз сонда алдағы уақытта. Достар, айтпақшы, бізде еще гриптар бар ғой, сол гриптар давайте өсіріп тастайық, өйткені тоже олардан да тоже ресурстар түседі. Давайте біз қазір қажек ексек болады грипті. Мен ойымша бізге вообще жерді үлкейту керек еді, мына жеріміз кішкентай слишком. Мен қазір сомен айналысатын болармын, жайлап бізге булыжник оны толтырып жинап алу керек. Давайте жайлап булыжниктер жинек мына жерден. Осы мына жаққа да қарап отыру керек. Моб фермасында то ведьмалар түсіп кетуі мүмкін, достар. Ведьмалар құласа өлмейді олар. Оларда хп обычный мобтарға қарағанда, қарапай мобтарға қарағанда көбірек. Сол себепті олар мынандай мындай жерден құласа да өлмейді олар. Бірақ уже құлаған кезде оларда уже 1-2 хп қалады. 1-2 удардан кейін өледі олар. Сол жағынан жақсы, өйткені олардан да лут түседі, жақсы луттар түседі ведьмалардан. Сол себепті олар да бізге пайдалы болады. Давайте, достар, мына жаққа бір жол жасайық та. Так, 2-2, 3-2, 4-2. Все, енді бір жері қоямыз мына жерге. И қа, достар, бізге гриб өсіру керек енді. Мысалы, красный гриб егеміз бе? Блин, қалай еді, егілмей тұр ғой. Достар, мына грибтер неге егілмей тұр, мен түсінбей тұрмын. Комментарияда білсеңіздер, жазып кетіңдерші. Или жоқ, тұтам мен, достар, қазір интернеттен қарап жүрейін. Грипті қалай өсіретінін, қа 5 секунд, достар. А, достар, қазір я оқып алдым. Гриптер дейтін күнде өспейді екен, я. Сол себепті бізге қазір қараңғы жерге өсіру керек болады оларды. Давайте мына, достар, моб фермасының астына өсірейік онда оларды да. Мысалы, мына жерге өсіруге болады. Та, давайте осы жерге өсіріп көрейік, көшеге өсем екен. А, міне, өседі, достар, мына жерге. Өйткені жоғарыда моб фермасы тұрғасын ғой. Тай, давайте енді костный мука арқылы. Ой, блин, неше кость мұнда. Ё-майо, просто. Давайте өсіріп көрейік біздің грибімізді. Міне, қараңыздар, қандай гриб өсті, просто. Керемет, давайте осы грибтен енді алып алайық. Так, обязательно топормен добывать керек па оны. Достар, оны топормен добывать етем, а? Лут түсу үшін. Давайте көрейік топормен добывать етіп. О, міне, достар, тағы да бір гриб түсті. Керемет. Ох, міне, тағы да бір гриб. Ох ты, ведьма! Міне, ведьма өлді. Ура, одан не түсті, достар? Зелі түсті. Так, зелі исцеление. Давайте зелі исцеление қолданайықшы. Бізде как раз жизнь кетіватыр. Регенерация салайық өзімізге. Так, бізде, достар, уже 5 гриб пайда болды. Давайте біз красный гриб деген көрейік енді. А, мына жерге егілмейді тоже, да? Так, қазір бітеміз. Достар, мына жерге егіміз сонда. Так, мына жерге көреміз, достар. О, мына жерге егіледі. Давайте красный грипті де. Ух ты! Шошып кеттім ғой, достар. Ё-моё, артқа итеріп жүрді ғой мені. Все, біз енді тағы да бір ачивканы орындадық, достар. Грип егумен. Гриптің несін егіттік. Все, мына грипті алдық. Саңырау құлақтарды. Құрсын, қазақша айтайық, достар. Грип-грипті қоймадым ғой. Ой, блин, мен топорым сынып қалды да. 9 қызыл саңырау құлақты. Салқып қоямыз барлығын сундуққа. Айтпақшы, жерді салқып қоятын вообще. Жер бейтін ең керек заттардың бірі осы Skyblock-та. Сол себепті олармен біз кәдімгідей соларды барынша сақтау керекпіз біз. Топор жасап алайық, достар. Өйткені топормен добывать етпейтін болсақ бізге лут түспейді. Сол себепті мына тек қана топормен добывать ету керек мына гриптарды. Блин, эндермендер просто шаршатты мені кәдімгідей. Алдымнан шығады, артымнан шығады, менен блоктарды ұрлайды. Әйтеуір жақсы болды, фермамызды екі блокпен жауып тастадық. Енді кіре алмайды ол жаққа вообще олар. Давайте тағы да бір қызыл гриб мына жерге егіп тастайық. Ё-моё, просто бітпейді мына мобтар өлуді. Өлу бітпейді. Айтпақшы, достар, давайте үй салуды жалғастыра берейік. Үй салуды ұмытып кетіппіз қой. Давайте сала берейік осы үйімізді жайлап осылай осылай. Давайте мына эндерменді құлатып жібереміз ба? Құла бар. Все, құлады эндермен. Воу-воу-воу-воу-воу. Өлді ғой да эндермен. Келмейтін шығар да қайтадан. О! Так, қайда ол? Мен ойымша өлген сияқты уже. Давайте итер жейік осылай. Оп!
Давайте, мирды держи, кендерменды. Все, хлап, кетка бар. Мне кто-то ада бір терег высыпет, бы достар осын алуайық. На қайын терегін жинау керек. Мен білмей, үйді қайын теректен салу атырым. Ой, мәдем, мәдеміз бе, жүр үй салсақ болды емес пе, достар, да? Йо-майо, на ресурстарды қараңыздар. Просто толп тұр ғой, йо-майо. Так, тростниктарымыз, достар, высық қалыпты. Давайте алуайық. Кактусымызды высық қалыпты. Маған осы екі кактустан уже көп кактус керек емес негізі. Мен көп ресурстар керек емес, маған сол септуларды салып сақ. Айтпақшы достар, бізге төсек жасау керек екен, айтпақшы мен ұмытып кеттім соны. Давайте төсек жасап алайық өзімізге. О, бізде менде кровать пайда болды енді. Любой үйге кровать керек, сол септі біз қазір кроватьті үйімізге орнатамыз. Эндермен бұл сен үйін емес, наурсы мен үйімді. Кет бар. Давайте еще біз верстак жасайық. Үйіміздің ішіне. Есік жасай, айтпақшы сосын. Есік те дайын болды бізде. Давайте есік орнатайық. Все, есік бар бізде. Мына жерге бір тип терезе сияқты жасақ қоя аламыз, достар. Мына жерге тесіп былай. Мына қайын ағаштардың өскендерін күтеміз енді. Айтпақшы күтіп те керек емес, бізде нелер көп екен ғой. Мұндай нелер. Костный мукалар жетеді бізде, так что ештеңе күтіп керек емес бізге. Давайте өсіріп алайық оларды. Так, тағы да бір қайын ағаш өсірдік. Давайте алайық блоктардың бәрін. Оп. Так, достар, енді үйімізді жайлап тұрып аяқтап тастайық. Хотя бы осы жағын аяқтап тастайық мына жақтарын. Так, ана эндермен артымыздан қуып келе жатыр. Бұл әрине... О, кіре алмайды қараса, достар. Спокойно ұрай берсек болады мына жерден любой эндермендерді. Олар бізге вообще дым істей алмайды мына жерден. Ох ты, но красный грипті алып кетті, достар, мына эндермен. Біздің красный грипті алып кеткен ол. Ох ты. Так, комментарийге көрсетемін кім мына жерде бастық екен. Эндермендер, мында келіңдер ал. Мында келіңдер ал. Мында келіңдер ал. Мында келіңдер ал. Мында кел ал. Мында кел. Өлді достар, бір эндермен өлді. Так, красный гриппен енді алып алдым. Все, болды ма? Болдыдар ма? О, бізде эндер жемчік пайда болды зато. Керемет. Айтпақшы достар, біздің қарнымыз ашып бітіпті ғой уже. Дұрыстап тамақ жейтін уже. Давайте зомбидің етін жеп алайық әзірше, потому что бізде пока что әзірше басқа тамақ жоқ. О, мына жерде қараңыздар қаншама саженстар түскен. Давайте егіп тастайық қайтадан біреуін. А крышаны енді достар мен мындай дубовой нелерден жасаймын. Дубовой дубтардан жасаймын. Ох ты, кім алып кеткен мына жерде жерді? Кім алып кеткен? Кім алып кеткен жерді айтыңдар давайте. Йо-майо достар, біреу жерді алып кеткен мына жерде. Сен бе? А, ана, біреу жүрен. Так. Так. Жерді алып кеткен дұрамыз ка, достар. Так, достар, я білем, сендер емес екендерін білем, бірақ жақындамаңдаршы маған. Жерді қайтарып алуымыз керек, достар, эндермендерден. Вообще, достар, біз моб фермасының қасынан бекер тұрдық вообще. Йо-майо, өлмейді ғой бұлар вообще. Достар, короче, мына эндермендер реально. Вот мына эндерменді маған өлтіру керек қазір, потому что мына эндермен дейтін, короче, бізді нені алып алған. Давайте біз дейтін меч жасап алайық қазір. Каменный. И все, маған осы эндерменді өлтіру керек, өйткені мына эндермен жерді алып алған біздің. Қалай алып кеттің сен біздің жерді? Жер, әкел жерді. Ох ты, қашып кеткісі келіп тұр ну. Кет бар. Дегем. Ох ты! Йо-майо, мен өлтіп тұр, прикиньте. На. Дегем. Все, өлді достар, жерді алып алдық қайтадан. Ура, ура. Вообще бекер қате болды достар, мына моб фермасын үйдің қасына жасау. Өйткені енді олар біздің бүкіл нелердің бәрін ала береді қайта-қайта. Міне алып алған. Так, бір жерді қайтадан орнына қоямыз. Все, болды, орнына қойдық. Так, олар алмау үшін не істеу керек екенін білесіздер ме? Олар алмау үшін істеп жандарын жауып тастау керек болды. Енді мысалы ала алмайды енді. Енді точно ала алмайды мына жерді. Давай достар, мына ағаштарды өсірейік. Тез-тез алайықшы осыларды.
Достар, енді бізге ступенькалар жасау керек. Мынандай, ох, 33 целый. Не пайда болыпты. Вот так, туп. Та, енді бетеміз, достар. Так, сырттан асап бастайық, бірінші осылай. Маған полублоктар жасау керек, толтырып. Давайте мына жағына блоктар қойып сайықшы. А то что-то вообще хим бытты. Все, достар, кришесін жасап поставатырық. Так, естіп қойып сәйміз барлыған. Давайте на грип таптық полностью. Кереміз бізге әзірше. Фу, моя на эндерменді қаранза, достар, мені оптынан түсіне. Все, қаз кришесін бітіргенен кейін, все уже бізде. По сути, ачивка орындалды деп айтай берсек те болады. Өйткені, самый главный уже үй салдық қой, әйтеуір. Ең бастысы үй салдық қой. Айтпақ сұстар, менде 37 ступеньке бар екен ғой, ұмытып кеттім. Давайте крик, блин, жоғарына қайтан көтерілді, тиші енді. Давайте қалай көтерілсек бұл. Давайте, бізде 17 березы бар, осымен көтерілеміз. Да, осылай жауап тұстаймыз. И все, қап, біздің уже крыша біту керек. Оу, құтықтай беріңіздер, достар, бітті біздің үй. Все, енді достар, біздің өзіміздің үйіміз бар. Осы жерге енді біз тығылып қала аламыз, мына эндермендерден және тағы да басқа мобтардан. Спокойно тығылып и ұйықтай аламыз даже бүгін. Давай, давай, даже бүгін даже ұйықтаймыз, ұйықтап көреміз осы үйде. Давайте жауап тұрайық. Все, үй дайын бізде. Кәдімгідей. Давайте ішіне енді факел қойып қояйық. Бір факелді әзірше так. Қажет, мына жерге қоямыз да. Точка возрождения установлена. Все, біз енді осы жерде осы жерден спаун жасайтын боламыз. Егер де өліп атсақ, үйдің ішінен спаун жасайтын боламыз. Бұл әрине өте жақсы, достар, үйдің ішінен спаун жасаған. Міне, достар, үй дайын, барлығы дайын. Еще, достар, ачивка бойынша бізге терезе жасау керек обязательно. Бірақ мен оны келесі жасайтын боламын. Пока что мен топырақты бостан босқа құртқым кетіп тұрған жоқ. Бірінші біз топырақтарды дұрыс қолдану керек, неше түрлі фермаларға, кейін тек қана біз сосын терезе жасаймыз, ең соңғы кездерде жасаймыз оны. Давайте мына эндерменді құртып көрейікші. Блин, эндермен. Блин, артынан қалмайды ғой бұлар. Е-мое, қаншама эндермен мында просто. Әйтсін қалып тұрайықшы кейбір заттарда. Мына заттарды салып тұрайық. Все, маған тек мечтан басқа ештеңе керек емес қазір. Давайте мына эндермендерді барлығын өлтірейікші, маған керек емес осы. Все, біреу өлді уже. Екеу өлді, үшеу өлді. Так, төртіншісі өледі қазір. Кәмен қылшым сынады достар, бұлармен қырылып жатқанда. Нешеуін өлтірдім уже. Просто пипец. Так, соңғысы міне. Все, бірақ бізде қаншама эндер жемчік пайда болды, просто. Қана арынбен алғайық та, қайтан салып тұрайық барлығын. Просто қараңыздар, қаншама ресурстар түскен кәдімгі. Так, біздің дерніміз әлі өскен жоқ та, блин. Білетіндерің болса, достар, комментарияға жазып кетіңдер, қалай дерн қылдыруға болады бұл блокты. Яғни, бұның бетінен қалай шөп шығаруға болады. Сосын сол шөптен біз дейтін не жасайтын боламыз қой, бағанағыдай пішенец салатын боламыз, нан өсіретін боламыз. Просто ачивкада нан өсіру керек деген бар. Сол себепті біз дейтін енді оны қалай жасайтынын түсініп тұрған жоқпын мен қазір. Ал достар, онда мен бүгінгі бөлімді бітіремін. Достар, егер сіздерге ұнаса лайк басамыз, арнаға жазыламыз, жазылмаған болсаңыздар. Көріп тұрғаныңыздай біз үй салдық. Бүгінгі ачивканы орындадық, үй салдық. Моб фермасы жақсы жұмыс жасап тұр. Қырғын ресурстар жинап жатыр. Көріп тұрғандарыңыздай гриб өсірдік. В общем, қызық заттардың барлығын жасадық, ферма жасадық міне кішкене осылай. И достар, келесіде жалғастырамыз. Сонда лайк басамыз, жазыламыз и сау болыңыздар.